Оқушылар 3-ші 90-да да қашықтықтан оқитын болады. Бұл туралы облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасының басшысы Рахымбек Жолаев бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне берген брифингте мәліметті. Жалпы карантинге байланысты білім ұяларында қашықтықтан оқыту барысы мен оқушылардың қажетті техникамен қамтылуы қалай жүзеге асырылуда? Келесі сюжетте. Онлайн оқу оңайға түспегенде рас. Интернеттің қол жетімсіздігі мен оқу құралдарының жетіспеушілігі екі үлкен қажеттілік болды. Десе де, мемлекет тарапынан көмекте беріліп жатыр. Айталы Қазақстан Республикасы үкіметі резервінің қаражатынан 57190 компьютерлік құрылғы сатып алу жоспарланған. Түркістан облысында оқушыларға жалпы саны 43000-ға жуық ноутбук берілмек. Қазіргі таңда 7711 планшет пен 5952 компьютер сатып алынған. Сонымен қатар 21764 ноутбукты арнайы комиссия мүшелері қабылдап алды. Қосымша 21763 озық техникаларды сатып алу жоспарланып отыр. Интернет және техникалық жабдық болмаған жағдайда қашықтықтан сапалы білім беруге қол жеткізу бұл мүмкін емес. 43527 ноутбук сатып алу жоспарланған. Осы ноутбуктардың қазіргі таңда 50%, яғни 21764 ноутбук қазіргі таңда келіп, аудандарда ары қарай мектептерге қазір таратылу, үлестірілу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мектеп балансына өткеннен кейін ары қарай қажетті оқушыларға отбасы ата-аналарының келісім хаты арқылы ноутбуктар таратылатын болады. Жалпы облысымызда қазіргі таңда 916 білім беру ұйымдары қызмет етуде. Оқушылардың жалпы контингенті 499975-ті құрап тұр. Ағымдағы оқу жылының 2-90-да білім алушылардың, педагогтердің және де қосымша қызметкерлердің денсаулығын сақтау мақсатында 1-11 сыныптарда оқу процесінде 421755 оқушы, бұл 84%-ді құрайды, яғни қашықтықтан жұмыс жүргізілуде. Енді 2-90-да шамалы өзгерістер болды. Яғни мынау Түркістан облысындағы пандемияның тұрақты жағдайын көрсеткендіктен кейбір жеңілдіктер берілді. Атап айтатын болсақ, шалғай жатқан аймақтарда санитариялық талаптарды сақтап, оқу барысын дәстүрлі түрде офлайн режимде жалғастырып жатқан мектептер саны аз емес. Қазіргі таңда оқушы контингенті 300-ге дейінгі 62 мектеп штаттық режимде жұмыс істеу және 5-ші сыныптарда кезекші сынып ашу үшін жергілікті санитарлық дәрігерлермен келісім алу жұмыстары жүргізілуде. Ал енді мінекей жарты жыл бітті, 2-90 бітіп жатыр. Ендігі кезекте бүкіл балалардың білім алуы, мектептің білім сапасы үлкен қауіп төніп тұр. Сондықтан да қазіргі таңда мынау мектептегі үйірмелердің жұмыс істеуі тәртібі бойынша әр сыныптан 1 мен 11 сыныптар арасындағы мына үлгерімі нашар оқушыларды 5 баладан 6 баладан аспайтын шағын топтармен мұғалімдері мынау кестеге сай жүйелі түрде болмаса да жоқ деген аптасына 1-2 рет шақырып, мектепте арнайы сыныпта жарты сағаттың көлемінде сабақтар беруге рұқсат етілді. Мына 9-ші сыныптар және 11-ші сыныптар, бұлар негізгі мектепті және орта мектепті бітіретін оқушылар. Бұлар кәсіптік техникалық білім беруді таңдауы мүмкін, не болмаса 11-ші сыныптар бірыңғай ұлттық тестілеу арқылы ары қарай жоғары оқу орындарына жолдама алулары керек. Сондықтан бұлардың дайындығы да қазір баса назарға алынып отыр. Сондықтан осы 11-ші сынып оқушыларына әсіресе шағын топтармен аптасына бірнеше күнге бөліп пән мұғалімдері мектепке шақырып, осы бірыңғай ұлттық тестілеуге дайындық жұмыстарын жасау бойынша тапсырмалар берілді. Бұл жұмыстар басталып жатыр. 3-90-да да осы пандемия жалғасатын жағдайда осы 11-ші сыныптардың бірыңғай ұлттық тестілеуге дайындалу жұмысын жүйелі түрде жүргізетін боламыз. Олар санитарлық талаптарды қарайды. Санитарлық талаптар орындалмаса аша алмаймыз. Айкер Мегізбек, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы.